Халық қайырымдылық қоры ұсынады. Бұрма қалақты турбиналар немесе каплан турбиналары арын биіктігі төмен және шығыны жоғары су болатын жағдайда энергия алу үшін жарамды. Бұл дегеніміз, олар су салыстырмалы түрде жоғары емес биіктіктегі үлкен су қоймада сақталған жағдайда қолдануға жарамды дегенді білдіреді. Бұрма қалақты турбинаға ағын шиыршық камера арқылы кіреді. Камераның көлденең қимасының кішірейтілуі есебінен ағын орталық бөлікке біркелкі дерлік жылдамдықпен барлық периметрі бойынша кіргізіледі. Су бағыттаушы аппараттың қалақтары арқылы жұмыс дөңгелегіне беріледі. Содан соң ол сору түтігі арқылы бұрылады. Бұрма қалақты турбинаның ең маңызды бөлігі болып жұмыс дөңгелегі табылады. Дөңгелек қалақтардан қималары иілген пішіндес. Су олардан айнала аққан кезде ағынның реактивті әсері есебінен көтергіш күш пайда болады. Көтергіш күштің тангенциалды құрамдас бөлігі роторды айналуға мәжбүрлейді. Бұл айналу электр қуатын өндіру үшін генераторға беріледі. Бұрма қалақты турбиналар ағынның абсолютті жылдамдығы турбина білігімен қатарлас біліктік гидравликалық машиналар болып табылады. Су орай ағызғыш көмегімен жұмыс дөңгелегінің қалақтары арқылы тура бағытталады. Өндірілетін қуаттың қажетті көрсеткіштері уақыт өте келе өзгеруі мүмкін. Су шығынын бақылау үшін бағыттаушы аппараттың қалақтарының күйін реттейтін басқарушы механизм пайдаланылады. Бұл өз кезегінде өңделетін қуатты да реттеуге мүмкіндік береді. Каплан турбинасының қалақтары пайдалану шарттарының кең ауқымында жұмыс жасауға арналған. Айналып тұрған қалаққа ағынның салыстырмалы жылдамдығы әсер етеді. Сұйықтық ағынының салыстырмалы жылдамдығы барлық қималарда оңтайлы шабуыл бұрышына ие болу тиіс екендігі қалақ құрылысының негізгі шарты болып табылады. Абсолютті жылдамдық білікті болып табылса да, салыстырмалы жылдамдық қалақтың айналу жылдамдығына тәуелді болатын еңкейіске ие болады. Айналу жылдамдығының артуы салдарынан салыстырмалы жылдамдықтың еңкейіс бұрышы қалақтың түбінен шетіне қарай жылжу шамасы бойынша арта береді. Қалақ иілімі әр қимада шабуыл бұрышы оңтайлы болатындай болу керек. Ағын күйінің өзгеруімен салыстырмалы жылдамдық өзгеретін болады. Каплан турбинасы қалақтарының күйі реттеледі. Ағын жылдамдығы жоғары болған кезде ағынның салыстырмалы жылдамдығы біраз білікті болады. Сондықтан қалақ біршама тіке орналастырылады. Егер ағын жылдамдығы төмен болса, салыстырмалы жылдамдықтың тангенстік құрамдас бөлігі артады және қалақтар біраз бос орнатылады. Қысқасы, ағынның өзгеретін жылдамдығында қалақ еңісін реттеу есебінен оңтайлы шабуыл бұрышы қамтамасыз етіледі. Шығынды бақылаудан бөлік бағыттаушы қалақтар тағы бір қызмет атқарады. Олар ағын құйындауын бақылауға көмектеседі. Егерде бағыттаушы аппарат болмаса, кіреберісте тангенстік жылдамдау салдарынан ағынның құйындауы пайда болар еді. Мұндай ағын шабуыл бұрышының өзгеруі салдарынан турбинаның өнімділігін бірден төмендетуші еді. Сондықтан бағыттаушы қалақтар оңтайлы шабуыл бұрышын қамтамасыз ету үшін ағын құйындауының пайда болуына жол бермейді. Бұрма қалақты турбиналарды жобалаудағы ең қиын міндет материалдың бұзылуына және жұмыс кезінде артық шу мен дірілдің пайда болуына алып келетін кавитация қиындықтарын жеңу болып табылады. Бұрма қалақты турбиналарда кавитациядан құтыла алмайсыз, өйткені көптеген тұстарда төмен қысым орын алады. Алайда қалақтарға лайықты материал және кавитацияға қарсы тілімшелерді пайдалана отырып, кавитацияның теріс әсерін азайтуға болады.
алаңын ұлғайту есебінен динамикалық қысымды статистикалыққа түрлендіретін сору түтігі де кавитация әсерін азайтуға көмектеседі. Капланның бұрма қалақты турбиналары туралы сіздер жақсы түсінік алды деген сенімдемін. Назарларыңызға рахмет.